Құрметті қажылар, мынау тұрған мешіт жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мешіті. Бірақ бұл көрініс кезіндегі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мешітінің барлығы осындай емес. Қараңыздар. Мынау үлкен мешіт тұр ғой, үлкен мешіт. Содан бер жаққа қарай шығып қалған жағы бар. Көріп отырсыздар ма шығып қалған жағы? Мынау шығып қалған жағы. Бұл шығып қалған бет, шығып қалған бет көне османиттердің Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kayıtsız boğandan keyin Abu Bakır'dan, Omar'dan, Osman'dan keyin Ali'den, odan keyin Muaviye'nin bala şağalı, Umaviler, Abbasiler sol vakitlerdeki bolgan meşitin teritoriyası. Bırak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in meşitinin özünün teritoriyası onun içinde. Yeri kişiler selam bergü kırdınızdır o. Selam bergü kırıp atkan geze jolda köp ustunlar var. Сол көп ұстындар келе атқан кезде мына жерде не тұрады? Михраб тұрады. Үлкен имам намазға шығатын жер. Ол қазіргі таңдағы жұма намазы оқылған кездегі шығатын михраб. Бірінші минбар тұрады, имам намазға айтатын жер. Одан кейін не бар? Екі михраб бар. Ол екі михрабтың біреуі қазір намаз оқитын михраб, екіншісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзінің михрабы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның минбары сол михрабтың жанында болған. Раудаға кірген жағдайда сол осы нәрсені еске сақтаңыздар. Пайғамбарымыз сол мына жерде үлкен не тұрады? Төбеде азаншылардың тұратын төбеде несі бар? Бір тапшан сияқты нәрсе бар. Азаншылар тұрады. Соның алдында ұзын не бар? Минбар бар. Ол минбар не? Пайғамбарымыз қазіргі таңда жұмада оқылатын не? Минбар. Жұмада хутба оқылатын. Соның пәсінде имам тұратын не бар? Михраб бар. Михраб деген мешіттің ішіндегі имам тұратын жер. Ал оның жанында бір есік бар да, сол есіктің жанында Тағын бір михраб бар. Ол жерде ешкім тұрмайды, намаз оқылмайды. Ол жерде кішкентай-кішкентай ағаштар қойып қойған. Міне сол михраб пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның намаз оқыған жері. Және соның жанында несі болған? Минбары болған, бірақ ол қазір минбардың орны жоқ. Ол жерде кезінде құрма ағашынан болған минбар болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сол минбарға тұрып, жаңағы хутба айтатын болған. Кейін барып, басқа бір жаңағы минбар соғылғаннан кейін білесіздер, құрма ағашы бір түйенің жылағаны сияқты не шығарған дейді? Дауыс шығарған дейді. Жалпы міне сол территория Сол территория кезіндегі мешіт болады. Бірақ кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ең алғаш осы жерге келуден алдын. Так, сұрақ. Мына қала пайғамбар келуден алдын қандай еді? Ясриб еді. Сізге 5 қойдым. Осы қала пайғамбарымыздың келуден алдын Ясриб еді. Ясрибке пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам келуден алдын мұсылмандар келіп қоныстан болған. Жарай ма? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам білесіздер, Мәдина Меккеде уағыз насихат қылып 11-жылы Мединаның бір делегациясымен кездеседі. 11-жылы азғантай ғана санды осы жақтағы Мединада тұратын адамдармен кездеседі тағыны, кейін олар еліне қайтып келіп, уағыз насихат жасап, 12-ші жылына барған кезінде көп адам, 70 ер, 2 әйел деп жатады ғой. Міне сонша адам бар, иманды қабылдап қайтып осы жаққа келеді. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Мединаға келуден алдын бұл жақтарда мұсылмандардың уже қоғамы құрылып болған. Олар, яғни намазды қай жерде оқып жүретін болған? Намазды осы территорияда оқып жүретін болған. Осы мешіттің территориясында. Бағана айтқанымыздай, бұл жерде құрмазарлар, талдар, ағаштар болған. Міне сол құрмазарлардың ішінде мұсылмандар не қып жүретін болған? Өздерінің намаз оқып жүретін болған. Қыбла қай жақта қазір? Қыбла мына жақта. Олар 16 ай мына жаққа намаз оқыған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам және сахабалары 16 ай бойы қай жаққа намаз оқиды? Қыблаға қарап, мына жаққа намаз оқ. Бірақ қыбла қай жақта? Қыбла мына жақта. Алғашында Қағба қыбла болудан алдын қазіргі таңдағы Палестинадағы Құддус мешіті бар ғой. Байтул Мақдис. Міне сол Байтул Мақдис Құддус мешіті Палестинадағы бірінші қыбла сол жақта болады. Мұсылмандар қалай намаз оқиды? Мұсылмандар мына жаққа қарап намаз оқып жүреді. Бірақ дегенмен Алла субхана ва тааляға пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тілімен айта алмаса да іштей осы жүзімді қыбла қарай бұру, мына жаққа қарай Қағба қарай бұрылуды аңсап жүреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бұл аңсаған Алла субхана ва тааля арадан біраз уақыт өткеннен кейін қыбланы қай жаққа аударып береді? Мына жақтан мына жаққа қарай аударып береді. Көрдіз бе? Мына жақтан тіремей мына жаққа қарай. Құдай қаласа егер де ертең экскурсия болатын болса, Қиблатайн деген мешіт бар. Ек қыблалы мешіт деген. Мына жақта имамның тұратын намаз оқитын жері бар. Дәл арқаңыздың төбесінде тағын бір михрабтың сүйретін салып қойған. Сол жер бұл нені білдіреді?
сол мешітте намаз солай оқып жатқан кезінде қыбла өзгергендігі тұрып, адамдар бір уақыт бір намазда бір мына жаққа қарай намаз оқып тұрып, кейін мына жаққа қарай намаз оқыған, яғни не қылған, өзгерткен. Сөйтіп қыбла тайын деп аталып кеткен. Мұсылмандар осы төңіректе не істеп жүретін болған? Намаз оқып жүретін болған. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Меккеде 13 жыл болғаннан кейін мына жаққа қарай хиджрат қылады. Жолда кіммен бірге хиджрат қылады? Абу Бакр радиаллаху анхумен бірге. Ол кезде мұсылмандар бар мына жақта. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам мен Абу Бакрды күтіп жүрген мұсылмандар ана кісілерді жақындап қалды деген кезде не қылады? Оларды күтіп алуға жолға шығады. Сөйтіп қай жерде жолықтырады дедік бағана? Құба мешіті. Құба мешітінің орнында жолықтырады. Сөйтіп тағын ислам әлеміндегі ең алғаш мұсылмандар соққан мешіт қай мешіт болады? Құба мешіті болады. Көп адамдар мынау деп ойлайды. Жоқ, бұл Мәдинаға келгеннен кейінгі ең алғаш соғылған мешіт. Бірақ мұсылмандар мұсылман болып, ислам дініндегі ең алғашқы мешіт арадан ана Құран түскеннен кейін арадан 13-14 жыл өткеннен кейін сол Қубада не қылған, салынған. Және ең алғашқы оқылған жұмада қай жерде оқылған? Сол жерде оқылған. Жақсы ма? Кейін ол жерде пайғамбарымыз сосын 13-14 күн тұрады, тағыны қайда келеді? Мәдинаға келеді. Мәдинаға келген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам күткен сахабалардың барлығы оны үйіне қонақ қылғысы келеді. Яғни пайғамбарымыздың үйі жоқ қой мына жақта. Менің үйіме келсін, менің үйіме келсін деп барлығы үйіне қонақ қылғысы келеді. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам түйені өз еркіне қояды. Осы түйе қай жерге шөксе, сол жерге мешіт соғамыз және соған жақын жерде мен не қыламын, қоныстанамын дейді. Сөйтіп түйе өзінің еркіне қойылады, түйе бүйтіп жаңағы үйлердің арасынан өтіп баратқан кезде анау әркім сахабалар анау өзінің үйінің алдына барған кезде қазір шөгіп қалады, қазір шөгіп қалады, бірақ не қып кетеді, өтіп кетеді, қап әттең деп қала береді. Сөйтіп жай келіп қазіргі тұрған осы мешіттің алдына не қылады, түйе шөгеді. Және ол мешіттің алдында кімнің үйі болады? Абу Аюб Алянсари радиаллаху анхудың үйі болады. Екі тәжіні үйі болады ол кісінің. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сол жерде не қылады? Жерленеді. Ыстамбұлға Құдай қаласа барып қасаңыздар, Ыстамбұлда ең бірінші баруларыңыз керек болған жер ол сол Абу Аюб Алянсаридің қабірстаны. Абу Аюб Алянсари радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам ең алғаш Меккеге келген, Мәдинаға келген кезде бірнеше ай бойы мешіттің құрылысы біткенге дейін, үйінің құрылысы біткенге дейін сол жерде не қылған? Сол жерде өмір сүрген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам. Бірақ жасы үлкен болып кетсе де пайғамбар сам айтады ғой, анау Константинопольді білесіздер ма, қай жер? Қазіргі Ыстамбұл. Кімде кім сол Ыстамбұлды алған, Ыстамбұлды ашқан басшы қандай керемет басшы және оның әскерлері қандай керемет әскер деп айтқандан кейін бүкіл сахабалардың бәрі қай жаққа қарай жорыққа шыға береді? Ыстамбұлға жорыққа шыға береді. Бірақ сахабалардың кезінде, табиіндердің кезінде, табиіндердің кезінде Ыстамбұл алынбайды. Ыстамбұл кезінде Константинополь болып, ол мынау жаңағы римдіктер бар ғой, Византия империясы және христиандардың астанасы болады. Христиан дінінің тарайтын астанасы қай жер болады? Ыстамбұл болады қазіргі таңдағы. Кезінде ол не деп аталған? Константинополь. Сол нәрсені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам сол жерді ашқан жігіт, керемет жігіт, ашқан әскер, керемет әскер деп айтқаннан кейін сахабалардың бәрі сол жаққа қарай кетеді. Бірақ өкінішке орай ол уақытта ол ашылмайды. Арадан 300-400 жыл өткеннен кейін барып қана ол жер не қылады? Ол жер ашылады. Бірақ дегенмен сол Абу Аюб Алянсари шал болса да, жасы үлкен, қарт жасына жеткен болса да не қылады? Сол Константинопольге барам, соны алам деп сол Константинополь қамалдарының астында не болады? Шәһит болады және сол жерге жерленеді. Сахабалардан ешкім алмаған оны, табиіндерден де ешкім алмаған, табиіндерден де ешкім алмаған. Жақсы ма? Ол біраз уақыт өткеннен кейін барып ашылады. Бірақ сол жерде барып соғыса беріп сол жерде қайтыс болып сол жерде жерленген. Бұл кісіні не үшін айтып отырық? Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салам Мәдинаға келген кезде ең алғаш ол Абу Аюб Алянсари радиаллаху анхудың үйінде не қылған? Бірнеше ай бойы өмір сүрген. Сол уақыттың ішінде мына жерде не құрылысы басталады? Мынау мешіттің құрылысы басталады. Мешіттің кезіндегі көрінісі мынандай болады. Мынандай болады мешіттің көрінісі. Бір бөлігі жабық төбесі, бір бөлігінің жоғарысы не ашық. Мына жерге мешітке кіретін болсаңыздар, мешіттің ішіне кіретін болсаңыздар, мына жер қазір жауық тұр ғой. Содан сәл ары жүрсеңіздер, төбе мынандай, төбеде не жоқ? Потолок жоқ. Ол жерде мына зонтиктер ғана бар. Просто сол пайғамбар сұлтанның мешіті кезінде сондай болғаннан соның бір көрінісін не қылған, қалдырып кетуге әрекет жасаған. Жаңбыр жаумай тұрған кезде мынау сияқты зонтиктер жабылады, кейін осы сияқты зонтиктер не қылып тұрады, ашық тұрады. Пайғамбар сұлтан мешіт сондай болады. Яғни жарымысы төбесі жауық, жарымысының төбесі не ашық, кішкентай ғана болады. Жақсы ма? Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салямның кезінде бұл мешіт болатын болса,
Бұл мешіт соғылады. Бұл мешіттің соғылуына пайғамбарымыз сасам өзі өте үлкен үлес қосады. Қолмен қыш тасиды, кірпіш тасиды, ағаш тасиды, жаң құрманың діңгектерін, жапырақтарын тасып, өзі неғылған жұмыс істеп осы мешіттің құрылысында болған. Мен осы оқиғаларды айтқан кезде қазіргі таңдағы басшыларға айтқым келеді. Яғни, әрқайсыңыз, мәселен, бір жұмысшыларыңыз бар, қол астында адамдар бар ғой. Ислам дінінде басшылар ең алғаш жұмысты істеп көрсететін адамдар болады. Жақсы ма? Ислам дінінде бір басшы қойылатын болса, бір әмір тағайындалатын болса, бастық қойылатын болса, ол бастық ең бірінші кез келген жұмысты неғып көрсету керек, істеп көрсету керек болады. Бұны кімнен үйренеді? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан. Пайғамбар пайғамбар болса да, қол астында сан мыңдаған сахабалар болса да, бірақ ол кісі кез келген құрылыста өзі ішінде неғып жүрген, жұмыс істеп жүрген. Қандақта ор қазған кезде де, мынаның мешітінің соғылуында да, Куба мешітінің соғылуында да ол кісі не істеп жүрген, жұмыс істеп жүрген. Тіпті анау шаңның арасында жүре беріп, бет ауыздары, түрлері, сақалдары, қап-қара сақалдары шаңмен әппақ болып, денесінен қышты, мынау көкірегімен көтеріп, мына көкірегі терлейді ғой. Мына үстеріндегі киімдері лай болып жабысып қалатындай дәрежеде жұмыс істеген ол кісі. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам бетіп отырып алып, сендер ана істеңдер, мына істеңдер деген сөзден аулақ болған. Кез келген басшы, кез келген үлкен должность дейді ғой, жұмыс істейтін адамдар білу керек. Халық оны басшы қылып тағайындаған не үшін? Халыққа қызмет қылу үшін, халық оған қызмет қылу үшін емес. Ислам осылай шарлайды. Жақсы, енді бұл мешіт не қылды? Бұл мешіт осылайша соғыла бастады. 85 есікке жетеді. Үлкен кішінің 85 есігі, үлкен неше есік бар? 41 есік бар. Бірінші есік Бабу Салам, екінші есік Бабу Абу Бакр радиаллаху анху, одан кейін 40-шы есік Бабу Джабраил, 39-шы есік Бабу Ниса. Ең атақты осы есіктер қалған. Мынау көк күмбез пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның мазараты. Бағана айтқанымыздай не бар? Бірінші Абу Бакр пайғамбар сасам жатыр, оның жанында Абу Бакр жатыр, оның жанында кім жатыр? Омар радиаллаху анхулар жатыр. Кезінде бұл пайғамбар сасам заманында, сахабалардың заманында бұл мазарат мешіттің ішіне кірмеген. Бірақ кейін адамдар дәуітілгенін кеңейтілгеннен кейін мазарат қазір ненің ішінде қалып қойған? Мешіттің ішінде қалып қойған. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бұл мешіт жайындағы айтқан кейбір нелері, кейбір сөздері Құран-ы-Кәрімде керемет бір аят бар. Неге қандай аят? Әл-мәсжид ләмәсжидун уссиса аля тақва мин әуәли яумин дейді. Яғни ең алғашқы күнінен тақуалықтың үстінде құрылған мешіт деп Аллах бұны қандай мешітте мақтаған? Тақуалық мешіт деп құрылып мақтаған. Жалпы айтқан кезде кейбір тәпсіршілеріміз осы аяттағы айтылған мешіт ол қай мешіт дейді? Осы мешіт дейді. Аллах тағаланың өзі не қылған? Мақтаған. Және сонымен бірге Аллах тағала не дейді? Фихи рижалин юхиббуна айяттахару валлаху юхиббул мутахирин деп аят баяқтайды. Бұнда сондай кісілер бар. Ондай кісілер бар. Аллах тағаланы жақсы көреді және пәк болу жақсы көреді. Аллах оларды жақсы көреді және оларды пәк дейді деген не? Аятқа байланысты мешіт осы мешіт деп айтады. Және сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның келген хадистерде көретін болсақ, әлемде үлкен үш орын бар. Мұсылмандар барып зиярат қылуына тұратын үш орын бар. Арнайы сол жерге баруға рұқсат берілген не бар? Үш орын бар. Біріншісі қайсы? Әл-Кааба. Мәсжидул Харам, ертең иншаалла біз Кағбаға барамыз. Ол біріншісі, бұл жерде оқылған намаздың есесі сауабы 100 мың болады. Кағбада оқылған намаздың сауабы 100 мың есе болады. Екіншісі қай мешіт? Мәсжидул Наби, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам мешіті. Бұл жерде оқылған намаздың сауабы 1000 есе болады. Бір ракат оқысаңыз қанша ракат жазылады? 1000 ракат жазылады. Үшіншісі қай мешіт? Мәсжидул Ақса. Бұл қазіргі таңдағы Палестинадағы Иерусалимдегі Мәсжидул Ақса, бұл жерде оқылған намаз неше есе болады? 500 есе болады. Және сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам не дейді? Кімде кім менің мешітіме келетін болса, және менің мешітіме тек қана жақсылықты талап қылып келетін болса, ол не болады? Ол Аллах тағаланың жолында жаңа күрескен адамдармен дәрежесі тең болады дейді. Яғни кімде кім пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам мешітіне келіп, осы жерді зиярат қылып, осы жерге келіп намаз оқып, жақсылықпен келетін болса, не дейді? Кана ол не болады? Кана би фахуа би манзилатил муджахидин фи сабилиллях. Аллах тағаланың жолында күрескен мужахидтермен дәрежесі не болады деген тең болады деген не бар екен? Аят бар екен.
Және сонымен бірге пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам тағы бір хадис бар. Бірақ бұл хадис әлсіздеу, бірақ фадаил амалға ол жарайды. Пайғамбар сұлам айтады: "Кімде-кім осы мешітте 40 күн бойы, 40 күн бойы осы мешітте намазды үзбей оқитын болса, Аллаһ тағала оны неден сақтайды?" дейді. Тозақ отынан сақтайды. Аллаһ субханаһу тағала оны тозақ азабынан сақтайды және мунафықтан пәк қылады дейді. Осыған айтылған. Бұл хадистің дәрежесі әлсіз, бірақ фадаил амалға жарайды. Жалпы осы сияқты пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам мешіті момын мұсылмандардың жүрегінде өте үлкен орын алған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам өзі құрылысында жүріп, өзі құрған. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам Мәдинаға келген кезде ең алғашқы істеген істерінің бірі өзі болған міне осы мешіт. Оның бәріне кім ақша шығарып отыратын болған? Хадиша анамыз ақша шығарып отыратын болған. Екінші кім ақша шығарып отыратын болған? Абубәкір Сыдық радиаллаһу анху ақша шығарып отыратын болған. Яғни ислам дінінің ең алғашқы спонсорлары. Қанша құлдар азат қылған. Кейін Абубәкірдің артынан Османдар келеді, Абдурахман ибн Ауфтар келеді. Олар да кейін не қыла бастайды? Ислам дініне спонсировать ете бастайды. Жалпы исламның дамуына, исламның жайылуына малы мен жаны мен қызмет қылған әйелдер мен еркектер. Сол үшін Аллаһ тағала оларға не дейді? Радиаллаһу анхум ва раду анху дейді. Аллаһ сендерден разы болды, сендер де ертең қияметте не қыласыңдар? Алладан разы боласыңдар дейді. Сол жігіттердің бірі кім? Абубәкір Сыдық радиаллаһу анху осы жердегі екі жетімнің жайын не қылып алады? Сатып алып, сөйтіп пайғамбарымыз осы жерге не құрады? Өзі ең алғашқы кірпіштерін құрып, ең алғашқы мешіт. Қазіргі мынау үлкен мешіт тұр ғой. Мына бер жағында шығып тұрған мешіт. Бұл шығып тұрған жер емес. Бұл кейінгі халифалардың дәуірінде үлкейтілген дүние. Бұның ішіне кірсеңіз, ұстындар бар. Раудаға кірген адамдар ұстындарға қарасын. Әр ұстынның, мысалы мына жерде бір ұстын тұрады, мына жерде тағы бір ұстын тұрады. Әр ұстынның өзінің тарихи орындары бар. Сол каждый ұстынға жазып қойған, арабшалап жазып қойған да, бірақ мына халифаның қостырған ұстыны, мынау Абубәкірдің, анау Омардың кезінде қосылған ұстын мына жерден мына жерге шейін, Османның кезіндегі ұстын мына жерден мына жерге шейін, Алидің кезінде мына жерден мына жерге шейін, Умавилер мына жерден мына жерге шейін қосылған, Аббасилер мына жерден, Османилер мына жерден мына жерге шейін қосылған деген сияқты нелер бар? Ұстындар бар. Және сонымен бірге сол ұстындарға кіретін болсаңыз, бұның ішінде бірнеше михрабтар бар. Пайғамбар сұлтан намазда оқыған михрабы бар, пайғамбар сұлтан тахаджудта оқыған михрабы бар, Фатима анамыздың оқыған жерлері бар. Соған кіретін болсаңыздар, сол ұстындарда не қылып тұр ол? Жазылып тұр. Егер де менімен бірге кірген жағдай адамдар болатын болса, мәселен, иншалла оны көруге не қыламыз? Әрекет жасаймыз. Жақсы. Яғни қазіргі таңдағы рауда деп кіріп жатқан жеріміз кезіндегі ең алғаштық несі, мешіттің несі болады? Территориясы болады. Бер жақ қарай көп қосылмаған. Бірақ жанға қарай және ар жақ қарай не қыла береді? Қосыла береді. Ең алғаш бұл мешіттің пайғамбар сұлтан қосқан кезде үш есігі болады. Мешіттің үш есігі болады. Біріншісі бер жағынан кіретін есік. Өйткені қыбла қай жақта болады? Қыбла арғы бетте болады. Қыбла арғы бетте болады. Мешіттің есігі бер жақта. Қазіргі бер жақтан кіретін мешітке кіретін есік қазіргі михраб. Қазіргі имамның намаз оқитын жері, тұратын жері. Сол бірінші есігі болады. Дұрыс па? Одан кейінгі есігі Бабур Рахман не болса Бабул Атика дейді. Мынау мешіттің мына бетінде, арғы бетінде екі есік бар. Үлкен екі есік. Біріншісі Бабур Рахма, екіншісі Бабу Абубәкір. Бабу Салам деген бер жағында есік кейін ашылған. Ар жағында екі есік бар. Кімдер олар? Бабу Рахма мен Бабу Атика деп аталатын және Бабу Абубәкір деген бар. Пайғамбардың кезінде, пайғамбар соққан кезде оның Бабу Атика болмайды, тек не болады? Бабу Абубәкір. Абубәкірдің есігі арғы бетінде болады. Сосын мына бергі бетінде. Қазір мына есікті қарайтын болсаңыз, Бабу Салам бірден бастайды. 1 2 3 4 5 кете береді де, нешімен аяқталады? 41 мен аяқталады. 41-ші есік кейінгі соғылған есік. Бірақ 40-шы есік бұл Бабул Джабраил дейді. Бабул Джабраил деген есіктің аты не? 40-шы есік. Оның ар жағында 39-шы есік бар. 39-шы есік Бабу Ниса деп аталады. Әйелдердің есігі. Пайғамбарымыздың кезінде үш есік болады. Қайсы? Бер жағындағы бесікке кіретін жер, яғни мешітке кіретін жер. Кезінде бұл есік болған, кейін бұл неге айналған? Имамның тұратын орнына айналған. Одан кейін мына бетіндегі есік Бабул Джабраил бар. Джабраил алейхиссаламның есігі. Қазір айтамын не үшін олай болған. Одан кейін арғы бетінде кімнің есігі бар? Бабу Абубәкірдің есігі бар. Үш есік болады. Кейін бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның көз тірісінің өзінде екі рет бұл өзгертіледі. Бірінші кішкентай соғылады, арадан біраз уақыт өткеннен кейін адамдар көбейгеннен кейін бұл тағы да не қылады? Тағы кеңейтіледі. Бірақ сол үш есікпен қалады. Кейін Абубәкірдің кезінде бұл ешқандай өзгеріске ұшырамайды. Омардың кезінде адамдар көбейеді. Омардың кезінде тағы да үлкейтіледі де, ол үш есікке тағы қосымша неше есік қосылады? Үш есік қосылады. Мынау қазіргі таңдағы Бабу Ниса деген сол есіктерге қосылған есіктердің бірі, қалған екеуінің аты белгісіз болып қалған.
Бабу ниса деген әйелдердің кіретін есігі. Кезінде пайғамбарымыздың мешітіне әйелдер мен еркектердің бәрі неғыла береді? Бір есіктен кіре беретін болады. Бірақ адамның саны көбейгеннен кейін неғылады? Пайғамбарымыз Омар радиаллаһу анху, мына еркектер мына жақтан кірсін, әйелдер мына жақтан кірсін деп екі есік ашқан. Жақсы. Бабу Абу Бакр деген қандай есік? Білесіздер, кезінде мына мешіт болатын болса, айттық қой, мешіттің жан-жағында кімдердің үйлері болады? Сахабалардың үйлері болады. Мына пайғамбарымыз сұлсам жатқан жер бұл Айша анамыздың үйі. Пайғамбарымыз сұлсам өмірінің соңында жақындаған кезде Айша анамыздың үйін қалдырады, соның есігін ашық қалдырады. Одан кейін арғы бетінде кімнің есігі бар? Абу Бакрдың үйі бар. Соны ашық қалдырады да қалған үйдің бәрін неғып тастайды? Жауып тастайды. Сүретте Абу Бакрдың есігі мен Айша анамыздың үйінің есігі ғана ашық қалады. Қазіргі таңға шейін ол екі есік ашық. Кейін-кейін халифалар, патшалар дәуігеннен кейін Бабу Сәлем деген есікті ашқан. Бабу Сәлем деген есігі не? Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға сәлем беруге кіретін есік. Оның ар жағына Бабу Сәлем мына жақтан шығып былай сәлем беріп шығып келеді. Бабу Джабраил. Джабраил есігі деп неге аталады? Қандай шайқасын білесіздер ғой? Ай, айтылған қазір есімде жоқ, айта берсей балам дейсіз ғой. Хандақ шайқасы мұсылмандардың басындағы ең үлкен шайқастардың бірі. Хандақ шайқасында мүшриктердің саны қанша болады, кім айтады? Кім айтады, кім айтады? Жақсы. Хандақ шайқасында мүшриктердің саны 10,000 болады. Мұсылмандардың саны 3,000 болады. Сүйдет тағаны бірақ, иншалла біз хандаққа барған кезде бұны айтамыз. Айтқым келген нәрсе, бұл Мәдинада 3 үлкен тайпа өмір сүреді. Мұсылмандар және сонымен бірге мұнафықтар, яғни мұнафықтардың ішіне мүшриктерді кіргізіп жібереміз. Үшінші кімдер? Яхудилер. Еврейлер, яхудилер. Яхудилердің үлкен екі тайпасы өмір сүрген бұл жерде. Бану Назир деген тайпасы, Бану Құрайза деген тайпасы. Соның ішіндегі үлкені, атақтысы, топ жағынан, күш жағынан үлкені кім болады? Бабу Құрайза болады. Бабу Құрайза пайғамбарымыз сұлса Меккеге, Мединаға келген кезде айттық қой, өте үлкен үш тірлікті бастаған ең бірінші. Біріншісіне мешіт соғу, екіншісіне мұсылмандарды бір-бірімен бауыр қылу. Мұсылмандарды бір-бірімен бауыр қылу. Үшіншісі мына жерде. Мұсылмандар мен мұсылман еместердің арасында не бар? Келісім шарттар қойылған. 7-ге жуық. Біздегі 7 жарғы деген сияқты заңнама бар ғой. Пайғамбар сұлсам осы хадистерінен алынған. 7-ге жуық пункті бар заңнама болған. Сол заңнама осы жерге қойылған. Мүшриктер қай жерде не істеу керек? Мұсылмандар не істейді? Яхудилер не істейді деген сияқты заңнама.